Киіктердің жаппай қырылу себебін оңтүстік Африка Республикасының мамандары да зерттеп көрмек. Ауыл шаруашылығы министрлігі өкілдерінің мәліметінше, сол елдің мамандары келіп, киік қырылған жазыққа барып, сынамалар алып кеткен. Біраз уақыттан соң зерттеу қорытындыларын жіберуі тиіс, ал негізінен ақбөкендердің жаппай өлу себебін отандық ғалымдар мен мамандардан құрылған арнайы топ зерттеумен айналысуда. Оқиға орнындағы жұмыстар шілденің 8-де аяқталады. Нәтижесін шығаруға әлі де уақыт керек көрінеді. Естеріңізге сала кетейін, Қостанай, Ақтөбе облыстарының аумағында 130 мыңнан аса киіктің өлексесі табылған болатын. Ауыл шаруашылығы министрлігінің пайымынша, дала жануарына пастереллез ауруы таралған.